аманат партиясының ақмола облыстық филиалы жанындағы талқылау диалог алаңында өңірдегі қарызсыз қоғам жобасының іске асырылуы талқыланды жиында мамандар бағдарламаның тиімділігін тілге тиек етіп атқарылып жатқан жұмыстарды саралады қарсыз қоғам жобасының негізгі мақсаты жеке тұлғалар арасында проблемалық берешегі бар адамдардың қаржылық сауатын арттыру бұл бағдарламаға несие бойынша қарызы бар және борышкерлер тізіміндегілер жеңілдетілген несие алып мемлекеттік бағдарламалар бойынша қаржыландыратын ісін жаңа бастаған кәсіпкерлер қатысуда аталған жоба бүгінде халықтық бағдарламаға айналған ақмола облысы бойынша биыл сегіз мың адамды қаржылық сауаттылық курсынан өткізу көзделген күні бүгінге дейін екі мың бес жүзден аса адам аталған курстан өтті бізге келетін сұрақтар әртүрлі мысалы төрт бес несиені қатар алған адамдар бар оларды қалай төлеген тиімді деген сұрақтармен келеді әсіресе шағын несие ұйымдарынан қаржы алғандар бұл несиені қалай жабарларын білмейді Өткені ол жерде төлеу графигі жоқ мысалы көкшетауда олардың офистары жоқ негізінен олар астана алматы қалаларында ол борышкерлермен біз жұмыс істейміз көптеген тұлғалардың еңбек ақы алатын карточкалар бұғатталған еңбек ақының елу процентін бірінші арест алған компания алады шағын несие ұйымдары тарапынан заңсыз әрекеттер бар мысалы кейбір борышкердің ақысы толық ұстап қалады жеке сот орындаушылары коллекторлар тарапынан да заңсыз әрекеттер байқалады